қайда кеткен? Ақ көбелектер ше? Олар қайда? Бәрінің менен безген ме? Мен сонда жалғыз қалғаным ба? Жалғыздық деген осы ме еді? Түңілме, Тәушен. Айтшы маған сырында. Бәлкім жеңілдеп қабарсың. Әлденені күтемін де жүремін. Әлденені сезетін де жүрегім. Алай дүлей секем алған сезімнің аласырып табалмадым біремін. Не болды екен мазалаған жанымды? Бір хабарды күте берем жағымды. Күтуден де жалғатын емеспін. Жақын етіп болдыраған сағымды. Неге сонша тойымсыз бір жұт едім? Әнге құмар құлағымды бітедім. Жыл құстарын күтіп тұрып япырай. Тағы басқа белгісізді күтемін. Санамдағы сансыз ойлар құлшынды. Қарсы алуға асыққандай бір сынды. Бақыттымын, баяндымын десемде, күтем ұлғи, сыры басым тылсымды. Эх, Тәушен, өзіңді өзің танымайсың. Сен ақынсың ғой. Еншіңе берілген өнер бар. Өнеріңмен өрілген өмірің бар. Мүмкін емес. Қалайша олай болады? Бәрі де мүмкін. Айтқанымда құп көргей. Онда мен ақ ботам мен ақ қоларды тауып алып сенші сұрайын. Ақ ботам, қайдасың? Қайдасың сен? Ақ ботам! Мен ақын болдым. Мен ақынмын. Мен ақын болдым. Зира даласы, тарихта бай қаласы. Оңтүстігін киелі, бәрі басы киелі. Түркістанға тәуелі, отырарын сүйелі. Ағалтыны бауы бар, қазы құшқай тауы бар. Оңтүстік бекелі, жетәләті тауы бар. Let's go.
сазға тәбедім, отырарым сүйеді. Алтыны бауы бар, қазы ұққай бауы бар, ол үстіпке келе, жәнәтін бауы бар. Ассалаумағалейкум, айтыс дегенде айшылық жерден келетін, өнер десе ішкен асын жерге қоятын отырарлық ағайын. Армысыздар өнер жанашылары, қадірменді қонақтар. Елбасымыз болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласында ұлттық мәдениет сақталмаса ешқандай жаңғыру болмайтындығын салмақпен айтты. Абайдың даналығы, әуезовтің ғұламалығы, Жамбылдың жырлары мен Құрманғазының күйлері, ғасырлар қойнауынан жеткен бабалар үні, бұлар біздің рухани мәдениетіміз. Ғасырлардан ғасырға аманат болып жеткен рухани дүниелеріміздің бір парасы халқымыздың төл өнерінің төресі айтыс екендігі даусыз. Өлең деген қиысады қиыннан, шықса жақсы шыңыраудан миыңнан, көпшіліктің жадыратсаң көңілін өлең тілеп қайта-қайта қиылған. Өлең емес, сөз маржанын тізбесең, жарқыраған жақұт сыйла бізге сен, оны таппай қоймасыңа кәмілмін, ой мұхитын терең бойлап іздесең. Құрметті ағайын, айтыстың аламанда, шашасына шаң жұқтырмаған айтыстың ақберен жүйрігі, Тәушен Әбубана еске алуға арналған, жырыңды сенің сағындым Тәушен апа атты аймақтық ақындар айтысына қош келдіңіздер! Ендіше бүгінгі аймақтық айтыста өз бақтарын сынайтын айтыскер ақындармен таныс болыңыздар. Мейіржан Жақып, оңтүстік Қазақстан облысы, Отырар ауданы. Әнәпия Нұрғали, оңтүстік Қазақстан облысы, Сарағаш ауданы. Дәурен Полатбаев, оңтүстік Қазақстан облысы, Отырар ауданы. Мөлдір Айтбай, Қызылорда облысы. Жандос Мырзабек, оңтүстік Қазақстан облысы, Сайрам ауданы. Дидар Хамиев, Қарағанды облысы. Бауыржан Шерменұлы, Батыс Қазақстан облысы. Нұрлыбек Құрманов, Жамбыл облысы. Біржан Байтуб, оңтүстік Қазақстан облысы, Бәйдібек ауданы. Отакөз Мұхиден қызы, Қарағанды облысы. Қажымұхан Абзалов, оңтүстік Қазақстан облысы, Бәйдібек ауданы. Жадыра Қазиева, Қызылорда облысы. Дүниежүзілік ғылым мен мәдениетке өшпес із салған бабамыз Әбу Нәсір әл-Фараби және оның арғы бергі ізбасарларының 19-20 ғасырларда айтыс өнерінде өзіндік жол қалдырған Мәделі Қожа Жүсіп Қожаұлы, Майлы Қожа Сұлтан Қожаұлы, Жүсіпбек Қожа Шайхысламұлы, Ергөбек Құттыбайұлы, Мырзабек Байжанұлы, Айтбай Белгібайұлы, Сәдуақас Жақашұлы сынды ақындарымыздың ізбасарларына қошемет көрсетіп қойдыңыз, қадірлі ағайындар. Олай болса, ақындарымызға сәттілік тілеп айтысты ашып беру үшін аудан әкімі Айтаханов Ерлан Қуанышұлын және облыстық ақын импровизаторлау қауымдастығының төрағасы Қабылбек Төретай ағамыз шақырамыз ортаға. Thank you.
құрметті өнерсүйер қауым, жерлестер, келген жан жақтан келген қонақтар, мына бүгін Отырар аудан әкімдігінің ұйымдастыруымен Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың болашаққа бағдар рухани жаңғыру атты бағдарламалық мақаласы аясында оңтүстік Қазақстан облысының құрылғанына және айтыстағы Ақберен атанған Таушен Абуованың туғанына 85 жылдығына орай бүгін Отырар жерінде жастар арасындағы айтыс ұйымдастырылып отыр. Өнер аралық айтыс ұйымдастырылып отыр. Бүгін таңда бұл ауданымызға дәстүрге айналып, міне екінші жыл қатарынан біз осындай үлкен керекті, кереметті іс-шара өткізіп отырмыз. Елбасымыз айтқандай, рухани жаңғыру мына осы мәдениетімізді, дәстүрімізді сақтап дамытпасақ ешқандай жаңғыру болмайды. Сол себептен мына бүгін жан жақтан жас ақындарымыз келіп отыр. Мына Таушен апамыздың еске алу айтысына қатысып отыр. Таушен апамыз туралы айтатын болсақ, бүкіл елге танымал, кең қазаққа танымал ақынымыздың бірі. Рухани жаңғыруға осыдан ертерек бастап мынау айтысымызды жаңғырту жолында, насихаттау жолында еңбегі орасан зор. Мына осындай керемет мына қазақтың дәстүрлі айтысын бүкіл әлемге паш еткен адамның бірі. Құрметті жерлестер, мына бүгін айтысымызда жаңа формат десек те, мына айтысында жаңғыруы деп атап кетсем артық айтпаспын. Мына бүгін сіздердің алдарыңызда осы біздің ақындарымыз көз алдында мына жұпталып, мына жебе тартып кім-кіммен айтысатынын ол жерде сахнаның үстінде белгілі болады. Бұл да сол айтыстың бұрынғы мына Таушен апамыздың, Асылхан апамыздың айтысып жүрген кезіндегі сол дәстүрді қайта жаңғыртқалы тұрмыз. Ол керекті бізге. Рухани жаңғыру дейміз, мына айтыстың да жаңғыруы мына осы да шығар деп ойлаймын. Құрметті жерлестер, мына Таушен апамыздың 85 жылдығын мен тұспа-тұс кеп тұрған мына биылғы жылы оңтүстік Қазақстан облысының 85 жылдығын атап өтіп отырмыз. Ендеше осы қос мерекеміз құтты болсын демекшімін. Бүгінгі додаға түсетін айтыскер ақындарымызға сәттілік тілеймін. Ал көрермендерімізге бір тамаша айтысты тамашалауға шақырам. Рахмет. Ардақты ағайын, қадірменді көпшілік, міне өздеріңіз куә болып отырсыздар, оңтүстік Қазақстанмен құрдас ақынымыз, апамыз Таушеннің мінекей 85 жылдығын қатар, жаңа қазақта айтады ғой, екі тойың қабат болсын, екі дүниең абат болсын деп. Сондай керемет мәселеге жиынға келіп отырсыздар, Таушен апа туралы не айтуға болады? Таушен апа туралы жаңа өздеріңіз көрдіңіздер, көркем мынау видеофильмнен. Жаңағы 50-ге дейін бұғып, мына жердің астында жатқан вулкан сияқты алғашқы айтысынан бастап елді елең еткізіп, көпшіліктің көкейінен бірден жол тапқан құйма талант емес, тума талант еді. Сол өзінің талантты екенін әр жерде көрсете білді. Кезінде облыстың айтулы құрама командасының мүшесі болды. Біздің облыстың айтыскерлері кез келген облыспен айтысқан кезде иықтары жоғары болып, ылғи да жеңістен көріне білді. Сондықтан да апай кезінде өзі кеш шықса да
өзінің талантыменен кәдімгі жердің астында бұғып атқан қайнар бұлақ сияқты атылып шығып өзінің талантын, туман талантын жалпақ жұртқа жария ете алған бақытты ақын, бақытты ана, бақытты осындай айтыскер ақын болды. Ол кісінің айтысына кезінде мына жүйрі мүшесі болып, жай көрермен болып та талай рет қатыстық. Сонда небір айтыстарда жаңағы оза шауып, иығы жоғары болып жеңіп келетін. Сонан кейін әзіл де шықты. Тәушеннің жүрген жері, Тәушен мынау қария ақындардың тажалы деген, еркек ақындардың. Солармен айтысқан кезде бір енді арқа басы кеңіп, сондай тың тіркестерді, керемет шумақтарды шығаратын. Сен қанша жерден мықты болсаң да, жаңағы варатама голыңды салғызбаймын деп тұрып бір айтысқа шақыратын еді. Керемет адам ойына келмейтін ұйқастарды келтіретін еді. Бір жолы бір айтыста есімде, жаңағы батылдық үшін бір 50 грамм тартып алған ақынның сонысын байқап қалып, мынау өзі қайдан келген пианиста, апарып тастаңдаршы, үй алыспа деген кезде зал қыран топан жарылып, ананы арғы сөзін айтуға мұршасын келтірмеген осындай сеттер өте көп болушы еді. Тәушен апай өзінің сондай қарапайымдылығымен қатар талантты адамдар шынында көбінесе қарапайым келеді ғой. Сол өзінің айналасына шуағын шашып, ақылын айтып, насихатын айтып жүруші еді. Одан кейін сол Тәушен ападан қанша біздің ақын қыздарымыз, ақын жігіттеріміз үйренді, үлгі алды. Сондықтан да ол кісі өзінің көзі тірісінде керекті, жаңағы қасиетті жетем деген жерлеріне жетті. Менің есімде жаңағы видеофильмнен де көрсетті, 70 жылдығын оңтүстіктің орталығы Шымкентте өткіздік. Ол кезде Бердібек Мәшбекұлы Сапарбаевтың облыстың әкімі, сол кісінің идеясымен, сол кісінің бастамасымен, сол кісінің қолдауымен өтілді. Зал жаңағы Жұмат Шанин атындағы зал лық толып, мынау орын болмады, ине шаншыр орын болмады, өтті. Сон кейін артынан Тұрар Байсарипен айтысты, енді керемет өтті. Сонда жаңағы машинаның ең жақсы деген ұсындық алды. Сондай бір керемет жақсы жағдайда жүрді. Сондықтан да мінекей бүгін Тәушен апаның балдары, немерелері десек те болады. Мінекей 12 адам, жаңағы 12 ақын айтсайын деп отыр екен. Бұл айтыскерлерге біз сәт сапар тілейік. Және мына бүкіл қалың көпшіліктің атынан, бүкіл облыстың атынан, облыстың көрермендері атынан мен осы аудан әкімі Ерлан Айтахановқа және осыны ұйымдастырып отырған азаматтарға барлығына үлкен алғысымызды айтар едік. Себебі сол облыстан естіп, сояқтан да күтіп отыр. Мүмкін қазір мұны телевизорге басқаға түсіріп отырады, оны да күтетін шығармыз. Сондықтан да бүгінгі айтыс жақсы өтсін, жақсы деңгейде өтсін. Мынау осы жиналып отқан қалың көпшілік сол айтыстың жаңағы қызығына айызы қанып, рахаттанып қайтсын. Және Тәушен апаның енді екінші өмірі басталып отыр ғой, 85 жылдық өмірі. Осы Тәушен апа сияқты халықтың арасында көрінбей жүрген таланттар бар, солардың да көзі ашыла берсін деген тілекпен мінекей айтысымыз ашық деп жариялауға рұқсат етіңіздер. Осындай жақсы дәстүр, осындай жақсы дәстүр өзінің жарасымды жалғасын таба берсін деп айтар едім. Ал енді өнерсүйер ағайын ақындарымыздың өнеріне жан жақты талдау жасап бағасын беретін қазылар алқасымен таныс болыңыздар. Әселхан Қалыбекова, қазылар алқасының төрайымы, халық ақыны, парасат орденінің иегері. Қабылбек Төретай, қазылар алқасының мүшесі, облыстық ақын импровизаторлар қауымдастығының төрағасы. Бегар Шойбеков, қазылар алқасының мүшесі, Түркістан қалалық білім бөлімінің басшысы, Түркістан қаласының құрметті азаматы, бірнеше республикалық халықаралық айтыстың жүлдегері. Әбдіхалық Әбдірайымұлы, ақын сазгер, Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері, Майлықожа ақын атындағы жүлденің иегері. Маржан Ешжанова, қазылар алқасының мүшесі, Батырбек Өтеп атындағы облыстық өнер мектебінің директоры, бірнеше республикалық айтыстың жүлдегері. Бүгінгі айтысымыздың шарты мен талаптарымен таныс болыңыздар, құрметті ақындар.
республика көлемінде бірнеше айтыстарға қатысып жүлдегер болған сұрып салма өнердің ерен жүйріктері Манап Көкенов, Көппай Омаров сияқты майталмандармен сөз сайысына түсіп сахнада ешкімге дес бермеген Тәушен Әбуованың өмірін өнерін ел аузында жүрген айтыстарын барынша асқақтата жырға қосу сонымен бірге ақын апамыздың өзгелерден биік адамгершілік қасиеттерін көпшілікке тараған әзіл қалжыңдарын жаңғыртып ел құлағына жеткізу және оңтүстік қазақстан облысының 85 жылдығын жырлау егерде тақырыптан ауытқыған жағдайда ақындарымыздың ұпайы төмендейтін қатаң ескертеміз әр жоба ақындарға 20-25 минут уақыт беріледі айтыс кезең екі кезең бойынша өтеді бірінші кезеңде барлық ақындар айтса да екінші кезеңде алғашқы кезеңнен жеңіп шыққан ақындар айтса да яғни жүлдегерлерді анықтау кезеңі болып табылады бүгінгі айтысымыздың тағы бір ерекшелігі әр жұп ақындар халық алдында жұпталып айтысқа түседі ендеше айтысымызды әрі қарай жүргізу үшін ортаға қазақстан республикасы білім берусінің үздігі ыбырай алтынсарин медалінің иегері отырарлық бірнеше ақын өнерлі жастардың ұстазы ақын жұмагүл нәлібаеваны қошеметпен сахна төріне шақырамыз қайырлы күн отырарлық ағайындар қош келдіңіздер құрметті қонақтар елбасымыздың болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласынан туындаған игі бастамалар республикамыздың түкпір-түкпірінде басталып кеткені баршаңызға мәлім оның ішінде халықпен етене араласып қоян-қолтық өмір сүріп халықтың мұңы мен зарын қоғамдағы жаңалықты сөз кестесіне салып өрнектеп жеткізіп жүрген ақындар айтысы басталып кеткелі қашан бірде батыста бірде шығыста дүбірі естіліп жатқан жыр додасы бүгін біздің киелі өлкеміз отырарға да келіп жетті оның үлкен себебі бар отырар әуелден ақындардың айтыстың үлкен отаны болып есептеледі майлықожа ергөбектер ізін салған айтыс бір кездері үзілгендей болып тұрған кезде әселхан апамыз бар қаныбек ағамыз бар айтыстың үзілген жерін жалғап жас пері бекарыстар қосылып айтыстың додасын ары қарай жалғастырып кеткенін білесіздер соның ішінде тәушен апамыздың да еңбегі ерекше болды тәушен апа 1932 жылы ана құрсағынан бір туылса 55 жасқа келгенде заман 55 жыл толғатып өз құрсағынан ақын тәушен апаны бізге сыйлады 20 жылдай айтысқа үлкен өнерін көрсетіп апамыз өзіндік орнын алды бүгінгі айтыс сол өшкенді жанып өлгенді тірілтетін күн болып тұр тәушен апаны еске аламыз әруағын аунатамыз деп сенеміз және бүгінгі айтыс нағыз рухани жаңғыру кемелінде өткелі тұр өздеріңіздің көз алдарыңызда қазір ақындарды жұптаймыз ортаға біздің бүлдіршінімізді шақырайық мінекей мынау қоржынның екі басында біздің бір жағында оңтүстік ақындарының есімдері жазылған екінші жағында қонақ ақындарымыздың есімдері жазылған қазір балаларыңыз сол екі жақтан екі ақынның есімін айтып ақындардың бірінші жұбын бізге белгілеп береді ал балақай ботагөз мұхиденқызы қарағанды облысы Жан Байтуов, оңтүстік Қазақстан, Бәйдібек ауданы. Міне ендеше басқа ақындарға рұқсат берейік, сахнаның сыртында кезек күтіп тұрасыздар. Бірінші ақындардың жұбы, Ботагөз бенен Біржанның айтысы. Бісмілла жырдың тиеп соқаларын
Жолдансын жайсан елге сапал әнім. Отырары дүбірлетіп айтыс берсе, мен қалай үйде тыныш жаталамын. Амандасып алуға рұқсат шығар, сөздің сосын айтамыз соқаларын. Айбыны ақсеңгірлі алатаудай, армысың ақсақалды аталарым. Қадыры қазыналы қаратаудай, бармысың ақжаулықты апаларым. Аман ба ағаларым наратандай, армен жасқай тұғын ата жауын. Есен бе аңқылдаған жеңгелерім, үйдегі сендерсіңдер атаманым. Бар мекен бозбаламен бой жеткендер, сендерді айтпай қалай кет аламын. Кең пейіл ықыласың ей үміт артып, алдыңа келді ағайым боталарың. Көмбеңді дүбірлетіп бір шабайық, тілеген қабыл болып баталарың. Ал ендеше бастадым айтысыңды, соғылған қамшы болсын шапалағың ай. Секірген ылақтай боп жардан жарға, ақындар табан асты әндар науда. Бұл айтыс өзгеш айтыс болып отыр, соқтырмасын деп тілеймін Аллам жарға. Отырардай қасиетті елге келіп, не жетсін суырып сап толғанғанға. Тәушендей апамыздың айтысында, жүректен жырарнаған арман бар ма? Апамызды жырына қосамыз деп, бір алғыс кеп отырған тарландарға. Ақ жүз алғыс ақындарды қолдау үшін, залға келіп отырған заңғарларға. Мың алғыс қарашада айтыс жасап, қараш елдің батасын алғандарға. Уай! Бір жанның қызғарын айтын өлеңі көп, сұлулардың бағасын береді көп. Ота көзін жұп қылыпты, салдыңда іздегені сол еді деп. Армысың бота көзді бота көзім, саған тегеу айтайын әдемірек. Жеңіл желпі сөз айтсам жарамайды, жырымды жолдайын мен тереңірек. Өзің қиылып отырсың ғой, қасымдағы бір жанда ереді деп. Екеумізді қалың ел сынап отыр, қыз жігіттің қайсысы жеңеді деп. Ақшиеде еріндерің мөлдіреп тұр, саған кеңеу айтпаудың себебі жоқ. Осы сені жігіттер айтушы еді, 90-60-90-ға келеді деп. Бірақ та мақтағанға асқақтама, жігіттің айтары тек сол еді деп. Негізі қазағымның көп қыздарын той үстінде мақтаудың керегі жоқ ай. Бісмілля сөзді бастасам, жар етіп жалғыз тәңірді. Оң түстігімнің ордалы, 85 жылдық тойында сайратам тілмен жағымды. Құт мекен отырарымда, киелі топырағымда, айналайын ағайын көрсетейін бір.
қанды. Бұл жерде туған қаншама тарлан боз текті дарынды. Ергөбектен еріңді, тәушен ақынды арынды, Шаханов тайын шайырды, қаншама ұлды жалынды. Шәмшінің әні шалқыған, тербеткен тұтас дәуірді. Осындай жерге келгенде әуелетейін әнімді, әуелі сәлем берейін, көтеріп елдің мерейін. Армысың текті ағайын, Алатаудайын айбынды, Қаратаудайын қадірлі. Қазналы жерді жайлаған, қазағым қарға тамырлы. Алыстан келдім арнайы, алсам деп баталарыңды. Шәуілдір елі ендеше аяма шапалағыңды. Мен бүгін сауысқандай сақ болдым ғой. Айтыста Алла тілмен жақ бердің ғой. Ойда жоқта жұпталып жеребемен, бір жанау қара болдың, ақ болдың ғой. Шәуілдірге алыстан келген кезде, маңдайыңа біткен мен бақ болдым ғой. Бір бойдаққа жолығам деп келіпем, сені көріп мұн жерде шок болдым ғой. Қайтейін бір арманым орындалмай, жеребе бұл жігітке сап бердің ғой. Бір бойдаққа жолығам деп келгенде, мынау шикіл сарыға тап болдым ғой. Ал бір жан маған қарап бір күле тұр, сен маған құлағыңды шын түре тұр. Келесі апута көзді мақтап кеттің, байқаймын іші бауырын қылпып отыр. Баяғыда үйленген жігіт едін, бұл жігіт екі иығын сілкіп отыр. Үйінен қырық қадам шығып еді, мені көріп маңдайы шылқып отыр. Бойда қызды көріп ап көзі жанып, бұл жігіт қосы иығын сілкіп отыр. Бір жанау сен қажысың, сен молдасың, сөздеріңнен бұта көз үркіп отыр. Әдемі деп мақтап мені қоймайсың ғой, қасымда бұзылған бір шіркін отыр. Ойда жоқта келіп ап отырарға, бұл молданы не түлен түртіп отыр. Ай, бота көз, атың дәйгі, затың дәйгі. Әзілді бұл қыз қалай сапырмайды. Бойдақпен шығамын ба дебем дейді, бойдақтар ештеңені қатырмайды. Сен қайта қуансайшы бұл бір жанға, кешегі бір жан салдай лапылдайды. Бота көз әзіл сөзбен қазып отыр, халықты дей алмаймын қажып отыр.
сен мені үйлендің деп кемсітпегін. Әселхан апам бәрін жазып отыр. Молданы қандай түлен түртті дейді. Шабытың неге сенің тозып отыр? Молдалықтың барлығы қожада ғой. Жүрейдің ішінде бір қожада отыр. Сен мені молдасың деп кінәлама, молдалардың үлкені қазыда отыр. Ай, өзіңнен бұйыртқасын есібімді. Шүкірлікпен қарсы алам осы күнді, осы күнді. Бота көздей аруды жұп қылды ғой. Шығарар дебем жеребе осы күнді. Аяқ асты суырып сап айтқаннан соң кей сөзіміз болады ау кешірімді. Тал бойыңнан отырмын бір мін таппай. Тербетер сәби дейсің бесігімді. Айтпақшы, келбетіңнен бір мін таптым. Артық кетсем ағайын кеш ұлыңды. Мұрыныңның тесігі үлкен екен. Осылай берейін мен шешуімді. Құдайдың құдіретіне таң қаламын, өзгеше ғып жаратқан осы қызды. Қарғадай қылғаны мен пошымыңды, дорбадай қылыпты ғой тесігіңді ауай. Халыққа ойысынар шын өрелі, айтылсын ақыныңның жыр өлеңі. Тәушенде апамызды айтпай болмас. Халыққа ойысынған кіл өрелі, Тәушеннің жырын тыңдап жаттап өсті. Қастерлі оңтүстіктің құба белі. Кеңестің кезінде де Тәушен апам шындықтың жанып тұрған шырақ еді. Бар қазақты жырмен мойындатқан қар өлеңінің кәдімгі бұлақ еді. Шалдармен айтысқанда Тәушен апам мен айтқандай сөздерге құмар еді. Сондықтан да әзілдеп жатқаным ғой, жақсы өлең тілімізден шығар еді. 85 жасын тойлап жатыр бүгін, қуанышқа бөлейді бұда мені. Тілеймін балта көлдің аймағынан шықсын деп апамыздың мұрагері. Қарынның қамын ойлар бұл заманда, дарынның оңай болмас сірә жолы. Бүгінгі мың ақынның мың жырынан Тәушеннің мың ес артық бір өлең ауай. Талайға сөз берді ғой, сахнада жұбым боп тез келді ғой. Тәушен апаң үйленген түгіл шалдар менде, анау мынау деместен айтыспап бет. Бұл болса жарың бар деп өзгерді ғой. Нағыз ақын Ботагөз жұп таңдамас. Үйлену деген талай сөз болды ғой. Сен де жүрсің 30-ға таяғанша. Өмір шіркін зуылдап тез келді ғой. Айналайым Ботагөз мына саған аруана болатын кез келді ғой ай. Thank you.
айтып кетті кесімінде. Еліне жария етті шешімінде. Мұрынымды сөз қылып мына жерде. Қызық болды мын елге бөсуінде. Кел бетімде бір мін жоқ жан едім мен. Сол шығар дара жолда өсуімде. Құдайдың жаратқаны осы шығар. Бұл ұлыңның ауысыпты есімілде. Мына молда шынында бір түрлі екен. Қыздардың аңдып жүрген тесігінде. Қарағым танауыма тиіспеші. Бір жігіт көрмеп еді осы күнде. Қазақтың қара торы бір қызымын. Болашақта кеңейтер есігінде. Дәл осы түрімменен бір жігіттің баласын тербетемін бесігінде. Ай, сен менің сөз айтты, сөз еттің ғой танауымды. Сен бір жан бағаласай бағалыңды. Елімнің еркелеткен бір қыз едім. Мен үшін бұл өмірде сана құнды. Тәушен апамыз, тәушен дейін апам да айтысыпты. Қазақта орыны бар дарағымды. Сол апамның ізін мен жалғап жүрмін. Әр қашан көтеремін қазағымды. Сондықтан менде ақын қыздарына мына елім береді баға құнды. Дәл осы мұрыным мен тауып алам өзіме ұнайтығын қалауымды. Ай, Ботагөз сөздеріңе толқысын ба, сыңғырлатып келгенде шолпысында. Күйеуге әлі шықпай жүрсін ғой деп бұл бір жан айтып кетті талқысында. Ештен кеш жақсы деген біздің қазақ. Мен саған сөз етейін ол тұсында. Білесің ғой айтысқа кеш шыққан ғой. Кешегі тәушен апам алпысында. Сол апамның ізін мен жалғап жүрмін. Мен бүгін айтайыншы сол тұсында. Мына менде байға кеш шығып қалам. Сол алпыстың бір жанау жартысында. Тарихқа тұнған қаншама шоқиған анау шоқылар. Отырарда туғанның жүректерінің оты бар. Қайырхандайын ханыңның жазылған алтын аты бар. Әл-Фарабидің ұрпаққа жазып қалдырған хаты бар. Қаныбектейін майталман мекені болған отырар. Әнменен жырдың шалқыған етегі болған отырар. Майлы қожадай шайырдың қонысы болған отырар. Әселхандайын ақынның өрісі болған отырар. Өзбек әлідей ағамның
рухындағы болған отырар, тарихымның шешілмес жұмбағы болған отырар, әнменен жырдың салынған өрнегі болған отырар, тәушендей текті ақынның жүргегі болған отырар. Оңтүстігімнің еңселі ордасы болған отырар, қазағымның мақтанар төрбасы болған отырар, бір Шахановтың өзінің ардақты аты не тұрар, бәрін айт та бірін айт. Бұл жерде туған жандарда, бұл жерде тұрған жандарда кеудесін керіп әрқашан мақтанатұғын хақы бар. Айтыс деген ағайым бір мерекен, ақындармен кірді ғой бір берекен. Мұрыныңның тесігін әзіл ғып ем, әйтеуір дүние шіркін бір кем екен. Ботагөз тағы сенен бір мін таптым, айтсам менің шекемді сүртем екен. Мұрыныңның тесігі ғана емес, құлағыңның тесігі де үлкен екен ай. Ақындардың шықсы егер аты залға, суырып сап айналмас тоқырауға. Бұндай сөзді айтатын сұлуларға бір жан салдан басқаның дәті бар ма? Отырар қасиетті еледі ғой, жері тұнған шайыр мен сопыларға. Ауданыңның көрдім мен көркейгенін, жаңа кіріп келатып осы залға. Мың рахмет ерландай ағамызға, арттырсын бұл ағамның затын Алла. Ақынның мықтысы да отырар да, әкімнің мықтысы да отырар да уай. Талай сөз тұр ботагөз тілі шымда, демес маған сұлуға жырысын ба. Шығыпты талай-талай фарабилер осы кең даламыздың қуысында. Сәбит қожа келгенше дайындады, тектілік майлы қожаның туысында. Ұлылық қайырханның қылышында, ірілік әселханның уысында уай. Жігітке бастық ару тәуекел ғой, тәуекелсіз істемен жоқ екен ғой. Тәуекел деп айтыстық жеребемен, бұл да бір ел алдында дәнекер ғой. Бұйырса әлі талай осы залда, отырардың даласын ән етем ғой. Ақындарын қолпаштап құрметтейтін ағайым пейілдерін кең екен ғой. Жыл сайын алталаштың ақындарын айтыс берер ерекеңде ерекен ғой. Бұл отырар жатты да жатсын бастан, бауырына басатын ел екен ғой. Топырағыңа қадап кеткен жалғыз шыбық, жайқалып орман болар бел екен ғой. Жотаңда қалып кеткен жалғыз тоқты, жайылып мың қой болар жер екен ғой ай. Ботагөз сахнада оян дейміз, сұлулардың бет аузы бояу дейміз. Әзілдесіп жатырмыз сахнада, әрине халық құшақ жаяр дейміз. Бірақ та артық кетіп қалып жатсақ,
Әсел апам орнымызға қояр дейміз. Айтысты осы жерден тоқтатпасақ, тошына Әсел ханнан таяқ жейміз. Бұл бір жан сайрап тұрған бұл бұл еді. Әйтеуір мінін тауып үлгіреді. Осы сөздер мына саған лайықты ма? Әйтеуір мынау елді күлдіреді. Енді кеп құлағымның үлкендігін айтып қалып бұл бір жан бүлдіреді. Қайта-қайта тесікке қарап отқан бұл бір жан шыныменен дүлділеді. Әрине тесіктердің үлкендігін мына сен білмегенде кім біледі? Жырларым айтылғанда жамбыр едім. Әлі де мен еліме балғын едім. Мінін айтса ренжейді, айтылса мына жерде жанды жерім. Ана үлкен мына үлкен деп қоймайсың. Әрине бұл сөзіңнен сол дүренім. Ең басты үлкен жерім бір жан ақын. Мына менің үлкен ғой ақ жүрегім. Бота көз сен әлі жас бойдақ едің. Сұлуға құшақ деген жайған едім. Әзілдесіп жатырмын сахнада. Артық кетпе деп маған сайрап едің. Үлкенін сен білмейгін білеттейді, орыныңа өзіңді қойған едім. Мен болсам мұрындықын айтып тұрмын, сен қай жердікін айтты деп ойлап едің. Бұл қалай айтар сөзім байып емес, жасайық жақсыларға жайып егес. Тәушен апам шалдармен айтысқанда, айтысып олмапты ғой кәйіп емес. Шалдардың да айтыпты түрлі жерін. Бұл менің сөзім босқа жайу емес. Кемпірдің айтысына кеп тұрғанда, қандай әзіл айтсақ та айып емес. Мінекей ақындардың бірінші жұбының айтысында тамашалап үлгердіңіздер. Бәрінен де сөз бастау қиын дейді екен. Жаңа жереп арқыл шыққанда аяп отырек не айтады деп. Сөйтсек, айтыс өзінің баяғы табиғи қалпына жақындап қалды. Той үстінде кездескен өнерлі қыз бен жігіт осылай айтса екен. Енді айтыс шынайылығына тағы да бір көз жеткізу үшін мынау көрермендердің арасынан жеребе таңдап келесі ақындарды бізге атап берсе деп отырмыз. Кез келген көрермен алдыменен айтпақшы. Мынау қазылар алқасының бағасын тыңдайық. Айтысты бастаған оңтүстік Қазақстан облысы Бәйдібек ауданының ақыны Біржан Байтуов. Ұпайын берсеңіздер. 9-9-9-9-9. Бірыңғай 9. Қарағанды облысынан Ботагөз Мұхиден қызының ұпайын көрсетсеңіздер. 8-9-10-10-10. Апа, алыңыз ал. Ең бірінші апаға ұсындық. Сонымен Дидар Қамиев, Қарағанды облысы. Дидармен айтысатын. Әнәпия Нұрғали, оңтүстік Қазақстан облысы, Сарыағаш ауданы. Ал ендеше, ақындар, сізге сәт.
қалада елік қырдың. Өнерді өміріме серік қылдым. Ассалауму ғалейкім ағайындар, қуанған жүздеріңді көріп тұрмын. Сарыарқадан ат басын бұрып келген, сәлемін ал дидардай бүрік тұлдың. Қаздауыз Қазыбектің ауылынан, Қазыбек жатқан өлкеге желіп кірдім. Хандарға тұғыр болған ұлы таудан, хандар жатқан өлкеге еніп тұрмын. Шаншар дейтін бір ел бар біздің жақта, арғыннан тарайды деп жөнік тұрдым. Жүсіп пен Уәлибекті туған ауыл ол жайды біледі деп сеніп тұрмын. Ағайын олай болса қолдап отыр, ықылас пейіліңе еріп тұрмын. Шаншарды құрған елге ат терлетіп, шаншарлар тұрған жерден келіп тұрмын. Ай, жар бастағанда жырым дөктем, баба жолын жалғаушем бұрын көткен. Өмірдің өнер атты бақшасына, өзімнің өлең атты гүлім деккем. Тәушен апам кеп жатыр 85-ке, талай жанның жанарын күлімдеткен. Облысың кеп жатыр 85-ке, шырқасам 6 қырға үнім жеткен. Ағайын қос тойыңыз құтты болсын, баурайын Қаратаудың дүбірлеткен. Ай, шайырлардың әнігімге, үлкендердің оққан біз тәлімінде. Қариялардың тажалы деп атап кеткен, Тәушен апамның біледел қадірінде. Қабылбек ағам жаңа дұрыс айтты, мәлім емес сөзінің мәні кімге. Бүгінгі айтысқа да қарап тұрсам ішінде, бүгінгі ақындарға қарап тұрсам арасында жоқ екен кәрі мүлде. Бір қызық жайға куә болып тұрмын, Тәушен апам шалқысын қабірінде. Апамның өз өтсе де айтсына, шалдар бетті ялмай жүр әлі күнге. Ой, тұлпардай тай кезінен жаралатын, айтыстың көрсететін кәраматын. Жеребенің ішінен бұл дидарға болып тау Нұрғалидай бала жақын. Бауырым кезегіңді ұсынайын, жырға адал ақын. Қорқатын түгі де жоқ бұл айтыста, бірісің ғой бір ұлсың ғой мақтақын саналатын.
Жеребе дегеніміз жеп емес қой, желкеңнің тұсынан кеп қадалатындай. Айхайы вассалаудан ақ сәлем қабыл алғын жас балаңнан, ұлылардың отаны аман басың, алыптарды тудырған асқа қордам. Дүниенің кіліті кітап, кітап болса білімнің көзі сенен бастау алған, әлемдегі екінші кітап қана негізі отырды баста болған. Сол себепті қаншама ғалым шықты, соның бәрі бағын қой басқа қонған. Жаугершілік заманда жанып кетіп, жанарын қайран елім жасқа малған. Содан кейін байлығын сақтау үшін тарихын қалап жатқан тасқа малдан. Құндылық құмға сыңып кетпесін деп пайымын парақ емес басқа жазған, армысың текті жұртымы құмда туып тарихын өртенбейтін тасқа жазған. Әгигәкәу әгигәеу ай, игигәкәу игәгәгәгім ай. Ай Алтай мен сауын айтып айқайы Атырауға, шәуілдір шарапатың шашырауда, мол мұрасын жырла деп қызыл құмның домбырасын ұстаттың дәті барға. Бірінші тақырып боп тәушен апам, ақындар сән құруда сағынаңда, екінші елбасының рухани жаңғыруын байтақ ел бақылауда. Ерлан ағам егелік қылған мекен, биік деп күннен күнге сатылауда, биікке сатыламай не болыпты ұлылар елі дейтін аты барда. Рухани жаңғыруы сөз болып ба, рухай құламайтын отырарға. Әгигәкәу әгигәеу ай, әгигәкәу әгигәгәгім ай. Толғап едім дидар дейтін ақыммен жұп болдым ғой, мен де бұрын бұл жағдай болмап еді. Сыртыңыздан танимын мына сізді, бұл ағам ел намысын қорғап едім. Жиенқұмға айтысқа келген кезде бұл ағам жыр көгінде самғап едім. Сол айтысқа бір байтал тігіп едік, сол байталдым бұл ағам алған еді. Ағасы бұл айтыста ерлеп тұрсың, байқаймын мына маған кең боп тұрсың. Әншейін ақ кезекті бердіңіз ғой, байқаймын дайындықсыз терлеп тұрсың. Бір байталды өткенде алып қайтып едің, байқаймын дәл бүгінде ер боп тұрсың. Айтыстың бәйгесіне байтал алған, айтыстың тарихында сен боп тұрсың. Хайла лили лали лилау. Ондай аттанды ғой, айтқаның жадымызда сақталды ғой. Өткенде ұтып алған байталды айтып, ағасының бәйгесіне тоқталды ғой. Оны қажымұқанның өзіне беріп кеттім.
Өзіме қонақ ақын тек қалды ғой. Байталымды ұшаққа сыйғыз алмай, байтал түгіл басқайғы боп қалды ғой. Ақындар орын алар түрден лезде, жеребеде жақсы екен көрген көзге. Нұрғали бастап еді қиқуладың, қошемет алып жатыр елден лезде. Ал енді қонағыңа қол соқпайсың, бұрымдайғы бөлеңді өрген кезде. Жөтеліп бұл дидарың әрең отыр, жазыламыз ел көңіл бөлген кезде. Арқада біздің қарда түсіп қойған, кеп тұрмын көрінсе деп сендер лезде. Қонаққа суықтықты танытпашы, арқадан жылынам деп келген кезде. Ой, халыққа ұсынылар жырсы бағам, қадырын жақсылардың білсін адам. 18 жыл бұрын Астанада бір айтыс өткізіп ет жүрсін ағам. Сонда Тәушен апамның жұбы болған, асқарып еріктейтін шыншыл ағам. Айтыстың ақберені Тәушен апам, сөзбенен сол ерікті шымшылаған. Сол шақта алпамыстың жырын айт деп, бес оқитын баланы бір сынаған. Сол бала осы күні ақын болды, көңілі айтыс десе тыншымаған. Ол бала ауағайын мен едім ғой, жан емеспін жырына құн сұраған. Жақсылардан шарапат деген барау, жақсы адамдар әрдайым жүрсін аман. Тәушен мен сахынаға бір шығам деп, айтыскер болып кеткен жыршы балаң. Ай, атырап ет, қалың қазақ білетін аты бар ет. Осы жерде туып өскен Тәушен апам, сайып қыран ақындар сапынан ет. Қаныбек Сарыбайып атам дөткен, сөз таппай қалай қай жерде ол қапыға бет. Әселхан апамызбен айтсам деп, еркектер де шетінен қопыра бет. Жәкенде жарқылдады сан айтыста, Омарыптың жырының оты бар ет. Маржан менен анарды ақын қылған, осынау қасиетті топырақ ет. Айтыстың арыстаны бек арыста, осынау топырақтан өсіп шыққан жапырақ ет. Барлығында түлеткен тұғырынан, киелі қасиетті отырар ет. Отырар болмағанда Қазақстан, айтысқа ақын таппай отырар ет.
айтар ақын. Қапелімде керемет ой табатын. Бір берген байталыңды жыр қылдың ау. Осыдан ақ жағдайың байқалатын. Байтал берсең айттым ғой әкет алмайым. Кезіміз кеп тұр бүгін жай қалатын. Ал енді шәуілдірге келіп тұрмын. Ойың бар бүгін не мен қайтаратын. Нар деп айтса нар екенсің, біреугені біреуге ағы екенсің. Немене мен қайтарасың деп қояды. Байқаймын ойы төмен бал екенсің. Өткенде сол алдың ғой бір байталды. Дегенмен мына маған ағы екенсің. Ұялмай тағы байтал сұрап тұр ғой бәйгеге тоймайтұғын бәлекенсің хиллали лилали. Таңдайында өлеңнің дәмі бар деп, тамырында қазағы қаны бар деп, ақын деп ел алдына шығарғасын тақырыпты айтайын тағы дәрлеп. Айтысқа елу жастан кейін келген тәушен апамды айтар ем қазынам деп. Айтысқа келер ме еді келмес пе еді бір оқиғаны айтайын мәні бар деп. Шаншардағы Уәлибек үйленген деп той бастапты Қаныбек қабылан кеп. Сол тойда тәушен апам жыр оқыпты. Ол кезде апамды ешкім таныған жоқ. Сарыбайып Қаныбек сол жиында тәушенде тәтті өлеңнің нәрі бар деп. Әй шай жоқ айтыстырып жіберіпті қалың ел тәушеніңді қабыл ал деп. Содан кейін айтыстан қалдырмапты апамның айтар жыры әлі бар деп. Құдай өзі себепші қылған шығар. Құдай өзі себепші қылған шығар. Көмулі алтыныңды тауып ал деп. Қаранар солғанбек болмағанда апамның шамшырағы жағылар мед. Қазанның басындағы қара кемпір қазаққа қар өлеңмен танылар мед. Хайлали лилали лилау ай. Ағам жүр талай жанның арманы боп. Бәйге сұрап кеп отырсың, сөзіңнің қарап тұрсам жалғаны жоқ. Ауырып отырсың ба не болды өзі? Нұрғали да ол жағын толғады кеп. Өтірік әртістіктің керегі жоқ. Нұрғали әрбір сөзін жолдады кеп. Мен мәрттік танытайым бұл айтыста. Ел айтсын мынау өсін оңдады деп. Қарағандыдан келіп тұр мынау ағам. Әрине мынау елдің арманы боп. Мен сізге іні болып жол берейін. Демегін мынау ісің болмады деп. Ағайын қошеметпен қолдасаңдар бұл бұлды айтады. Мынау ел қолдады деп. Жүлдені де алғысы кеп отыр ау. Әрине қарап тұрсам толғауы көп. Сонша жерден келгенде ат терлетіп ауылына қайтсынша ол жалып ап. Хайлали лилали лилау ай. Hey.
Немесе дейді менің ағам екен, дейді және актерлығы жаман екен. Жүлде ғымар дейді, біресе жол берем дейді. Мынауың жомарт, кейде сараң екен. Бәйге алуға келді деп үш айттың ау, жүлдеге байқап тұрмын алаң екен. Қонаққа солай айтқан жөн болама, Нұрғалидың қатулы қабақ екен. Ағайын балдарыңның салқындығы арыстанның желінен жаман екен. Ай, ақыры ауруды да жойып тындың, сонда да саған құшақ жайып тұрмын. Ағайын ықыласпен, ниетпенен қонағыңды аурудан айықтырғын. Жүлдеге тоймайтұғын бәле дейді, айтпайтын сөзді де айттырдың. Мен жүлдеге тоймайтын жан емеспін, ел не десе сол орынға лайық тұлмын. Жүлдеге емес бауырым, отырарда халықтың ықласына тойып тұрмын. Ай, жырың тақпақ екен, сөзіңді мәңгесіме сақтап өтем. Жолымды беремін деп қалдыңыз ау, деп қалам кейде мұның қақпан екен. Оған аузың барғанына шүкір дедім, сендей інілерімді мақтан етем. Нұрғалиға ағайын бір қол соғып қой, шына шақтай болса да атбал екен. Қапқара болса дағы бұл баланың пейілі мақтадайын аппақ екен. Ай, көз тігуде алталашым, бағымыз ел қолдаса артамашын. Шәуілдірдің төрінде сөз бастасам, қазақтың даласына ән тарасын. Аймағың аман болып, ағайындар тойларың думандарың тарқамасын. Ай, інімді Болат маған таныс десем, қашықтатып алармын алыс десем. Дидар менен айтысып бір әзірақ, қатыстың ауазғантай дәріс кесен. Жөтелім қысып таза болмай отыр, болмайтындай шәйді де қан ішпесем. Осы менен ағайын аман боп тұр, болмайдау бар бенді дәрі ішпесем. Ай,
Мінекей, аға ақын менен бала ақынның айтысын тамашаладыңыздар. Қазақ жақсыдан шарапат дейді. Бір кездегі 5 жасар жыршы Дидарды ақын Дидар дәрежесіне көтерген Тәушен апамыздың бір ғана кездесуі екен, бір ғана шапағат екен, оны естіп қуанып отырмыз. Қазылар алқасының бағасын тамашалайық онда. Айтысты бастаған Қарағанды облысының ақыны Дидар Қамиев. 10, 10, 9, 9, 10, 3, 10, 2, 9. Сарағаш ауданының ақыны Әнәпия Нұрғалидың бағасын берсеңіздер. 9, 9, 10, 9, 10. Ақындардың үшінші жұбын тағы да жаңағы тәсілмен анықтасақ деп отырмыз. Қажымұқан Абзалов, оңтүстік Қазақстан облысы Бәйдібек ауданы. Қажымұқан, мен айтысатын. Бауыржан Шимерденұлы, батыс Қазақстан облысы. Қажымұқан, мен Бауыржанның айтысын тамашалайтын болдық. Қауыз жарып бір шыққандай, қошемет қылсаңдаршы бір шыққандай. Қыз бенен шықсам ба деп ойлап едім, мына уақын шықты ғой қырсыққандай. Құдайы батыс шақтан бір дүлей кеп, желіне демді отырмын тұн шыққандай. Жеребе бауыржан дегенде селкеттім ғой, құмыраның ішінен жын шыққандай. Күніге той өткізген сарайтынбай, келді ақындар айтысқа жарайтындай. Балдардың қиналғанын көзбен көріп, Әселхан аф отырсын қалайтындай. Тәуір көздің тойында не боп қалды, біздерге ала көзбен қарайтындай. Бұйрыққа торамын ба шүкір демей, айтыстың тек мақсаты ұту демей. Жүрілер қоңға бағын танытпайды, бұйырған қарсыласты жұтып жемей. Ал енді жалындауым керек боп тұр, бықсыған шоқ сияқты түтіндемей. Ортаңызда түйінді сөз айтайын, мен әрбір шумағымды өтірлемей. Бәйдібекке жүлде жоқ, Байтуовтар тесіп кеткен жерлерді бүтіндемей. Құранға келмесе де қырағатым, Алланың ұлықтаймын бір ағатын. Кезгелді жеребелі жекпе-жекте, Қажымұқан деген атым сыналатын.
атымның абыройын сақтау үшін кедергі бола қоймас мынау ақын. Таңды таңға жалғауға тура келет ақтарсақ отырардың мұрағатын. Мақтының бәрін тізу мүмкін емес, сіздерде қинамаңдар сұрабатын. Ассалаумағалейкум, армысыздар отырарда тұратын жұрағатын. Босағада күттіріп газ құбырын ақындарын төріне шығаратын. Төріне ақын шықса мәз болысып, үйіне газ кіргендей қуанатын ай. Сахнада отыру сый мен үшін, кейбіреуді сөзіммен түйреу үшін. Рухани жаңғыру керек бізге ұлттық кодты биікке сүйреу үшін. Ұлттық код дегеніміз ұлттық өнер. Айтыс оның ішінде сүйгенісің. Жылда айтыс беретін сендер ғана, себебі ақындардың елеуісің. Әйтпесе бұл қазақтың төл өнері маңызды болмай отыр кежер үшін. Айтыс өтіп көрмеген шардарада әкіміне артық сөз тимеу үшін. Тауына кеме шыққан қазығұрттан ақын шықпай қалғанға күйген үшін. Төле би ауданына жараса рет бір айтыс жасаса да билер үшін. Жетісай жетпіс өнер жаттаса да айтысқа бұрылмады бүйрек үшін. 5 жыл бойы бір айтыс бер алмаған шаянға да жетсекен киренішім. Әкімдерде санасын ақындармен қалықты әділдікпен билеу үшін. Тек отырар ауданы тұрып берет, жүлдеге жырып беріп үйдегісін. Шәуілдірлік ағайын шүкір етсін, айтаханы айтысты сүйген үшін ай. Ал енді бұрылайын алланыма, жеребе екеумізді таңдадыма. Батыстан бір боранды бұйыртып ай, шынымен құдай мені қорладыма. Ал енді тартыласып бір көрейін, қошеметін аямас залдамына. Ана отқан көкеміз дұрыс қылды, шынымен зар боп тұрмыз қолдауыңа. Аманбысың бауыржан бауырымай, қадырмен қарағайсың қолдағыға. Батыстан кім шықса да маңызды емес, батыстан күн шықпаса болғаны да. Қанжындай дейсің маған, осындайда керемет жырлар шыққан. Қарағым, сенде жақсы сөзді сөйле, қарамайды сияқты жырдан шыққан. Әй, жеребенің ішінен сенде шықтың, қайқы қылыш сияқты қыннан шыққан. Кешегі күнге ерген күн, ербеңде ербең күн, ертең айдап келген күн. Әй, бүгінгі күнді сұрасаң, бір құдайдың өзі берген күн. Әй, бергене мей немене көркіне егер қарасаң, әй, күмбезі көкке қадалған, күміс түтке жаланған, батырлығын қарасаң, қылыш қыннан қаранған. Әй, қасиетін қарасаң, басына бақыт байланып,
тобығына тарих оралған отырарды көрген күн, шәуілдірді көрген күн. Әй, Алланың өзі бұйырып, әй, Алламның өзі бұйырып, жүрегімнен жолданып, ақ домбырамды қолға алып, толғайда толғай толғанып, ал бісмилла бісмилла алқалы топқа мендендім. Әй, бісмилла да бісмилла алқалы топқа мендендім, айтулы жүйрік мен едім. Алдына жұрттың келгенде айтқан сайын аңырап, шапқан сайын желдендім. Әй, батыстан келді дейсің бе? Я, мен батыстан келгенмін. Әй, мен сырымнан қалған сынықпын. Сәтті күнің болғанда сөз дегенде сөйлермін, ел дегенде ерлермін. Мен махамбетпін кешегі, бүктетілгенде бел болдым, сөгілгенде сел болдым. Мен қадырдан қалған қазықпын, өңді сөзге зергермін, өткір сөзге мергенмін. Әй, жақсылардың сапынан, батысымның атынан, жақсылығы шалқыған дүнияның құлағы бітеліп тұрған даңқынан, шырайлы Шымкентіме ассалаумағалейкім ақсәлемімді мен бердім. Әй, мен мынау мен. Әй, мен мынау мен. Ағанамнан туғалы ақ батиқасына жастанып, ақ бесігіне тербелдім. Ағаллаға сенгенмін, ақ даламды аймалап, ақ жайығымды емгенмін. Қажымұқан дұрыс айттың ғой, мен батыс деген елденмін. Әй, батыс деген кім десең, әй, басынан сөз түгілі күнді асырмаған елденмін. Батыстың байтақ болғаны, батыстың байтақ болғаны Алланың сыйы олдағы. Батысым байтақ болмаса, батырда болып оңбаса, жайыққа дейін жайылып, Каспиге дейін көсіліп, кең араны қонбаса, боздалам тұрар еді ғой орыстың болып орманы. Әй, шығыстың шексіз болғаны Алланың сыйы олдағы. Шығыстан әрі шықсаңыз Алтайымның тармағы, Алтайдан әрі шықсаңыз Айдахардың олмаңы, тарғыл тарбағатайын тарғыл жорбарыс сияқты жайылып жатқан жолдағы. Әй, солтүстіктің сұлу болғаны Алланың сыйы олдағы. Әй, солтүстіктегі жұртымның шеттерінен өткір ғой шеттерінен өр бәрі. Солтүстік сұлу болғасын қазағымның білінбес қалтырағаны тоңғаны. Әй, арқамның асқақ болғаны Алламның сыйы олдағы. Асқақтығы сол болар астанам сонда орнады. Қақ төсімнен түледі қырандай ғанат қомдады. Ал енді мен де сөйлейін оңтүстікке бұрылсам, оңтүстігімнің орда болғаны Алламның сыйы олдағы. Әй, кешегім бүгінде, күніңде күнің күніңде, кешегіменен бүгінде. Қаратауды жайланып, Алатауды айналып, кімдердің көші қомбады? Төгілген жоқ кімдердің 90 түйдік толғауы? Төгілгенде жоқ кімдердің 90 түйдік толғауы? Әй, берекең деген сол болар оңтүстіктегі жұртымның тығызда болып қонғаны. Берекесі сол болар Шымкенттегі жұртымның миллионға саны толғаны. Әй, басың берекең бастан аттаса, бұл халық тығыз жатпаса, тұранымды мүмкін ғой өзекпенен қырғыздың өрмекшілердей торлауы. Ал аман ба, аман ба, оңтүстігім ордалы. Әй, оңтүстік сенен мықты емес, Қытайдың даулы қорғаны. Әй, татулықпен ұйдырған берекені қуатты арасына құйдырған оңтүстік деген сен едің. Әй, адамдардан салынған қазақтың тірі қорғаны. Біреу едім сөз құмар жігіттің мың, туымды көтеріп ап тұрып тұрмын. Бір келгенде төріне отырардың әйгілі қажымұқанмен шығып тұрмын. Сен өзіңді маған олай айта берме, мен кіммен шыққанымды біліп тұрмын. Біреуісің біреуі емессің ғой жай ақынның, біреуісің сөзіне бай ақынның. Сен маған батыр дей бермеші, сөзіңе абай болшы ай ақылдым. Бірімізді біріміз мақтап отырмайық, осы болсын талғамы тоятыңның. Халықты дүрсілкіндір сөздер сөйле, оятуы сияқты оятудың.
Әй, сөйлесең дәмді сөздер, сөйлегейсің шалқыған шұбатындай маяқымның. Бауыржан, сені тыңдап көп отырмын, көп отырдым. Әрбір айтқан сөзіңе сене тұрмын. Мұнандай бұрқыраған боран көріп, тағы да құдайыма сене тұрмын. Миды аштып жібердің төкпелетіп, мұнауың қандай бала деп отырмын. Маяғымның шұбаты ештең емес, ашыған айрансында боп отырмын. Ай, Құдайым бұйрық қылған жан екенсің. Бәлкім саған айтысу оңай болды. Өзіңе бақыттайын қарай жолды. Басымнан сөз аспаған баламын деп, мақтануды доғаршы жарай денді. Иығыңа түлкіні әліп апсың, оны бүгін мен түгіл сарай көрді. Басынан сөз аспаған баламыздың иығынан түлк асқан қалай болды. Отырмын қотырардың төріндей боп, бұйырса айт сайын ерін бейгеп. Шаштарың жалбыраған әдем екен, қорамалап тастаған келіндей боп. Тағы да жалпыратып тара өттің, сахынаға шыққан соң өрілмей кеп. Қанша боран болсаң да төтеп берем, арыстанды қара бас желіндей боп. Мен едім осы айтысты уайымдаған, жеребем жұпты дұрыс айырмаған. Төкпілемей суырып айтсайық, белгілі болсын деймін жайыңмаған. Өтініш төкпесіз ақ жалғап жібер, тағыда нең бар еді дайындаған. Ай, жалғауға сайланайын, суырып салуға да сайланайын. Сөйле десең сөйлейін Қажымұқан, бүгін сенің бағыңды байламайын. Қайта-қайта сұрайтын қошеметті, сұрайсың қошеметті Қажымұқанға қошеметін қайдағайын. Әй, миым ашып кетті ғой деп айтасың, сенің айтқан сөзіңе сай болайын. Төкпелеттің деп маған тиісесің, бұған жауап бермеймен жайғалайын. Ай, Қажымұқан, сенің деген мұйың емес, ішің ашып отырау айналайын. Ай,
шаш шаш деп қажымыққан қақсадың ау. Осындайда сөзіңнің жасқауын ау. Түлкіні де әңгіме қылып тұрсың, әйтеуір жақсы сөзге аспадың ау. Қолыңның жеткен жері сол болғасын, шашымнан сүйрей сөйлей бастадың ау. Мықты болсаң отырардың қаласын айт, құзылғымның сайылған даласын айт. Қажымұқан шынымен ақын болсаң, шындық пен ақиқат өтіріктің арасын айт. Әй, өсіп кеткен мына менің шашымды емес, өсіп кеткен бензиннің бағасын айт. Әй, алқал топқа кілгенде, ағылда тегіл ағылып, сөйлемесе ергесін, төкпелетіп сөйле дедің бе? Ал ендеше бауыржан бастап жіберсін термесін, жағымда бүгін терлесін, тыңдамаса ағайын өздеріңде елгесін. Әй, Оралдан түнді асырып, Ақтөбеден шыққанмын, Астананы айналып Шымкенттен келгенмін. Осындай киелі жергесін, төрт шумақ қалай айтпаймын, отырардың төріне төрт қаланы басып келгесін. Әй, дауды да көрген бұлмаңдай, жауды да көрген бұлмаңдай, жоқты да көрген бұлмаңдай, барды да көрген бұлмаңдай. Әй, бұлмаңдайдың үстінен нелер бақыт аумады, бұлғаңдай беріп бұлғаңдай. Бұлмаңдайдың бетіне не береке сіңген жоқ, сазға сіңген сырлардай. Әй, бұл қызылқұмның белінен не бір дәурен көшкен жоқ, желмен көшкен құмдардай. Не батырлар туған жоқ, далада деген бұлдардай. Әй, отырардың жерінде не бір ақын туған жоқ, қайғайсын алсаңда бүтін алашқа бұлдардай. Әй, Майлықожа туған жер едің, таңдайына біткен тілбалдай. Ер көбегіңде ереді, жүргінде жоқ айтылмай, жүргінде жоқ тыңдалмай. Әй, айналайын отырар, сен Мұхтар туған жер едің, өлеңіне қарасаң сарда сары сар заман сән салтанатын құрғандай. Әй, Мұхтар Боқтар болар ма ақиқатты айтқанда сұрлы жебедей сырланбай. Әй, айналайын отырар, сен Тәушен туған жер едің. Әй, Тәушен, Тәушен дегенде өлеңіне қарасаң төбесінен келсең шыңдардай, төтесінен келсең зындандай. Әй, айналайын отырар, сен Әселхан туған жер едің. Жылы-жылы сөйлесе жыртықтың өзі жамалып, сойып-сойып сөйлесе саудың өзі сынғандай. Әй, басқа-басқа отырар, сен Бекарыс туған жер едің. Сөзі қара демесең күміс жүзіктің көзіндей қырық-қырдан қырғандай. Әй, айналайын отырар, кең топырағының киесі осы да болар деймін мен. Осы егіз бала туылса, отырардың топырағында егіз бала туылса, біреуі батыр туғандай, біреуі ақын туғандай. Әй, топырағың түгілі желін айтып жатыр ғой, азынаған желдің де қасиеті бір бардай. Әй, айналайын отырар, әй, қара жел емес далаңда қар өлең соғып тұрғандай. Әй, домбырамды қолғаса, қадамымды оңбаса, ал сөйле дедің сен маған, сөйле десең сөйлейін жаратқан Жаппар иеміз жағымнан бүгін қолдаса. Әй, Тәушеннің бүгін тойында сән болама ақында сөз таба алмай сорласа. Әй, Тәушен деген кім еді, ол өлеңі еді, өзені еді өлеңнің, ағылған сайын ағылып, толған сайын толатын, толғаған сайын толғаса. Әй, ол Тәушен деген кім еді, айтыстың еді жүйрігі, суымаған тұяғы, су төгілмеген жорғаша. Әй, Тәушен деген кім десең, ол елдің еді анасы, орны бар кәдімгі, ойдан биік орнаған 30 қанатты ордаша. Әй, сол Тәушеннің арқасы, Маржан апам, Маржан деген ақында, Анар деген ақында, Ақмаралдай ақында, қияға қанат қомдаса, сол Тәушеннің арқасы, Әселхандай апамыз, күндердің деген күнінде, өлеңнен өрнек айырып, сөз сұлудан сөзді сомдаса. Әй, ақындарды алғыртқа алдыртқан, сақынада саңғылтқан, Тәушен деген анамның әзизатын жаңғыртқан Әселхан апа көп жаса. Ал ендіше толғайын, еселі сол еңбектің есесі сол болмай ма?
тәушен деген анамның ескерткісі сөзден орнаса, әй тәушен деген өлген жоқ, әй бәрін айт та бірін айт, ақын деген халықтың әй өлген күні болмайды, туылған күні болмаса. Әу алаңда алаң алаңда, алаңда алаң алаңда, алқал топқа кіргесін, шамам келгенше шабамда. Әй, сөзімді сөйлей бермейін, қажымұқан бауырым албұрлайын сағанда. Жаныма жақын болып мүлдем тұршы, сен емессің жанымда жүрген тыңшы. Асыларына арнасында тілшедің ғой, пейіліңді асылдай мүлдем қылшы. Қазір деген елімізде көбейді ғой, аузына келгенін айтып жүрген тілші. Евразияда Евразия бірінші арна жақтан сөйлеп, тұрады жамандықты жарнамалап жүрген тілші. Гаку ТВ арнасынан сөйлейді екен, әншілерді жарнамалай білген тілші. Ұлттық арна жақсылықты жарнамалап, көңілі деп ойлайсың күннен тұршы. Әй, солардың арасында сен ғанасың, жұмақты жарнамалап жүрген тілші. Ал айтар сөзің, досым, кемел болсын, еңбегің ел дегенде ерен болсын. Өзіңе ұсынайын мен кезекті, дегеніме ал қажеке деген болсын. Әй, аузында алласы бар адамсың ғой, ел айт ел дегенде дұғаңда кемел болсын. Ә, елдің жайын, ел тілегін бауырым сен тілеші, ендігі сөз кезегі сенен болсын. Уақыт жақындап қалды бір кезекке. Енді бізге кедергі жасамана, демде шығып кетпейік босағаға. Өзіңе сөз кезегін беремін деп өнеріңді көрсеттің осы арада. Ағайын бір соғып қол соғып қойыңыздар, ақынға сөз ұсынған асабаға. Жыр арнап отырарым деген елге, рахмет тілектерің себелеуде. Шарықтаған бензиннің бағаны айт деп, бауыржан маған кезек егелеуде. Жанармайдың бағасы маңызды емес, қарағыма отырар деген елге. Жанарбайдың ешқандай қатысы жоқ, түйе мініп жүретін төрелерге. Ай, шағын ғана болса да жер көлемі, алталаш танитұғын еңгем оны. Отырар бүгініңді айтпағанда, тарихтағы орныңда төрден еді. Отырардың даласын айт дедің маған, шынымен осы болса ең керегі. Бұл жердің топырағын қассаң болды, жәдігерлер шығады көрмедегі. Байлығың шәмшілердің әндері еді, мәделі майлылардың термелері. Айбының басынан сөз асырмаған кешегі тәушендердің еңбегеді. Шыңғысқан кеше өртеп тастаса да кітапқаның әлемге өң береді. Алашқа ауыл жұртын уағыздаған етіне ауыл дегеннің мол беделі. Қысқасы отырардан табылады рухани жаңғыруға ең керегі. Рухани жаңғыр дегені елбасының қазаққа отырардай бол дегені.
дауысым бүгін неге бәсеңдейді, Қажымұқан тақырыпты әсерлейді. Айтыстың ақберені тәушенге де ақындар қалай арнау әкелмейді. 85 жасын тойлап жатырсыңдар, елімей жатырса да жат елмейлі. 80-ге толғанда да ас беріп ең, сендердей ақынды ешкім көтермейді. Тірісін ұлықтаған ел аман бол, өлісін ұмытпаған жер аман бол. Басына төнсе қанша қатер мейлі. Сендегі жомарттықты көріп тұрып, ақындар бүгін бұлай мәтелдейді. Отырардың ел жұрты аман болса, Тәушен апам қалдырған қат өлмейді. Ақыны жақсы ауылдың аты шығып, ауылы жақсы ақынның аты өлмейді. Рахмет, ой айтпадың бөтен бізге. Қайта тілек арнадың шекер бізге. Жұмекен уақыт болды деп айтып тұр. Сахнаның сыйыр сырты бұйырсын екен бізге. Жұмақты жарнамалап жүрсің дейді. Саған оны тілемей кетерміз бе? Қажымұқан жарнамасын жасап жүрген сол жұмақ бұйырсы екен екеумізге. Әй, халайық біздерден сөз күткен болса, уақытта шыныменен біткен болса, Қажымұқан бауырым қоштасты ғой, менде кетем қоштасып жұртпен барса. Жаңағы сөздеріңді мен жалғайын, ел бізден еселі сөз күткен болса. Шәуілдір жанып тұр ғой бағың бірге, шәуілдір жанып тұр ғой бағың бірге. Осы жерде бар екен кәсіпкерлер, ел дегенде аямас жанын мүлде. Мысалы үсеніптей кәсіпкерің мешіт сап жатыр дейді шәуілдірде. Ақталып жатыр елдің үміттері, жақсылықтың осы ғой үгіттеуі. Шынымен ел дегенде бөлек екен осы отырарымның жігіттері. Серікжан деген ағам салған екен стадионды әдемі шіліктегі. Осындайда ақындар сырқады ма, салмасын бауыржаның бұл таңына. Айтқұлбек деген ағам бар екен ғой, тағы бір нысан салған ынталыға. Қажымұқанның сөз жалғас табу керек, аузын жақсағаның бағу керек. Рухани жаңғыр деді елбасымыз, осы сөзді түгелімен тану керек. Рухани жаңғырамын деген адам Шымкентке бір билет алу керек. Шымкентке бір билет алу керек, сосын отырар жаққа қарай бару керек. Әбдімәжит ағам салған Шәмші ауылындағы саябақта бір дем алып алу керек. Осы жақта мықты екен кәсіпкерлер, жұрттың бәрі содан үлгі алу керек. Руханидің мәнісі осы болар, түйін емес ақыннан тәлім керек. Әй, адамның кіндік қаны тамған жерге маңдайының тері де таму керек. Ал Қажымұқан бауырым қоштасайық, енді бізге былай қарай бару керек. Осылай топты жара бер тұлпардай, әл саған талай топ жару керек. Жүлдесін келгенім жоқ бұлай тұсқа, әйтеуір елесінде қалу керек. Жүлде алу бөлек бақыт, бақыт бөлек. Жүлде алу бөлек бақыт, нағыз бақыт Қажымұқанның қолына алу керек. Ой, бәрекелді. Байқасаңыздар, екі ақын бірінің күшін бірі өзі шамалап жатқан сияқты. Құмырадан шыққан жын сияқты деп бауыржанға баға бергенде біз де қорықтық. Шәуілдірдің ішінің қай жағынан жын ұрады екен деп. Бірақ бауыржан жақсы айтты. Рахмет, көсегесі көгерсін. Ал Қажымұқанда қайқы қылшы сияқты қындан шыққан әдемі төтеп бере білді. Енді Қазылар алқасының
бағасын білсек, айтысты бастаған Бәйдібек ауданы оңтүстік Қазақстан облысы Қажымұқан Абзалов. 9, 9, 9, 10. Әселхан апа қанша? 10. Қарсыласы Батыс Қазақстан облысынан келген ақын Бауыржан Шерменұлы. Бәрі 10. Айтыстың келесі бір жұбын тамашаласақ, одан кейін үзіліске шықсақ деп отырмыз, қадірлі ағайын. Ақындардың келесі жұбын анықтайық. Жадыра Қазиева, Қызылорда облысы. Жадыра мен айтысатын ақынды тағы да анықтайық. Жандос Мырзабек, оңтүстік Қазақстан облысы, Сайрам ауданы. Жадыра мен Жандостың айтысын тамашалайтын болдық. Жандос. Сырдың сұлу бойына жырдан шашу бір шашайын тәушен апа тойына. Сол апамыз емес беді елдің жайын толғаған, дұға жасап мен де келдім бір жаратқан Алладан. Жақсы адамдар ей, армысыздар бармысыздар, қонақтар мен отырардың тұрғындары. Біле тұғын әр ақынның бірден қарап шамасын, той жасаған сыйлап тұрып тәушіндейін анасын. Жақсылыққа әр қашанда қазандарын қайнасын, қазағымның әр төрінде дәл осындай той болсын. Осымен айтар сөзім жүйеленді, отырардай қауымды сүйеменді. Топырағыңнан айналдым отырарау, құдайым саған нағыз кие берді. Жаңа бір байтал талас болып кетіп, көбісінің жолдары шиеленді. Байтал емес мына маған бе ағайын, артында екі тайы бар бие берді ау ай ей ей ей. Таңдайымнан төгілсе өлең бөлек, өлең бөлек болғасын өнер бөлек. Бір жыл айтыс болмаса бас ауырар, дәл осы отырарлық көрер менет. Дәл осы сөз қадырын ұғатығын, түсінігі ел бар ма сенен бөлек. Сөз қадырын бұл ел қалай түсінбесін, талай ақын осы елден көгерген ет. Талайларды түсірген тәубесіне тәушен апам айтысқа келген бөлек. Елді айтқан Ергөбек пен Қаныбектер айтыстың сахнасына келген бөлек. Ал Әселхан апамыз сөздергері ешқашан сахнада бөгелмеп еді.
Маржан, анар, бегарыс, бәрі жұлдыз, өлеңді төккенде де төгер бөлек. Соңғы шыққан, соңғы туған ағайын қос дәуренге, жүрісінің өзі таңғап елеңдеп ет. Дәл осындай ақыны бар айтыңдаршы, бақытты ел бар мекен сенен бөлек. Ағайын осы жерде бір ой кеп тұр, бұл сөзді байыппенен елеу керек. Шаян барсаң, әншімін созақ барсаң, күйшімін деме деген теңеулер ет. Ал енді кіл ақындар кіндік жайған, отырарда ақынмын демеу керек. Ай, ей, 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 ей. Той қылған отырарда сарай мекен, қарап отыр талай ата талай көкем. Ал енді жанымызға бұрылайық, бұл кісі қарсылас боп жарай мекен. Көп болды көрмей жүрміз айтыстардан, жағдайыңыз дұрыс па қалай көкем? Екі балалы болды деп естіп едік, мына ел қол соғуды қалай мекен? Өзіңізге қоятын бір сұрақ бар, ойымды айшықтаймын қалай бөтен? Әпше өлең туған оңай мекен, жоқ әлде бала туған оңай мекен? Ай, ей, ей. Салсын сөздің сәтін алам, қыз едім шыр көк барын тақымдаған. Ағайын тойларыңыз құтты болсын, айналдым шапалағыңнан шатырлаған. Еск алып тәушендейін тек тананы, құлпырып гүлдей жайнап жатыр қалам. Әр уағын ардақтап ұлананың жән жақтан келіп жатыр ақын алуан. Құттарып қойнауына кесінген, бұл жерден шыққан не бір батыр палуан. Тарихта отырарым сен ғанасың, өр қаһарман қала деп аты қалған. Аман ба маңғолдар мен Алтай бойы берілмей ерлік қылған батыр аудан, ей батыр аудан. Өзімше шығып едім білек сырып, тастардай қарсыласты тіреп сырып. Жүп болып батыр елдің бір баласы, отырмын шайқасуға жүрексініп. Әйтсе де жауың емес дос боп келдім, сондықтан тұрарсыздар тілекшім боп. Иншалла тусын деймін қайырымды сәт, айқара бізге халық жайды құшақ. Бұл айтыс жаман болмас, кеше өткен манап тәушен жырларынан айбын алсақ. Мына жұрт тақым қысып отқан шығар, бұл бәйгеге жан достай тай құлын сап. Қолтығынан сүйеген қолың талмай, болмасын табанынан тайдырар сәт. Бір кездері отырар әскерлері, бұл жерге кеткен үлкен қайғыны сап. Шүкір бұл күн отырар көш басында, сәулетіңе сөзімізді сай қылалсақ. Көрші аймақ Қызылордадан келіп тұрмын, өздерің мен өзен көл байлық ортақ. Бір кездері тәушендей апамызға ермек болған манаттай атамыз бен әйгіл алқап. Солардың әруағы бір аунайды, көңілін көрерменнің жай қылалсақ. Құнарлы сөзім қалсын құлағыңда, сұрамаймын жақсы орын жайлы мансап. Көңіліңнің ықыласына тербет
мені келіп тұр бір аққу құз айдын аңсап ей айдын аңсап төбемнен түн түскен кезде тұрған кезде таяу күнім шықпасын сахнада баяу үнім мен жаңа елеңдедім жеребеден баласы шығады деп қаяулдың бұл деген өзіміздің жандосжан ғой дей алмайым қар өлеңде жаяу үнім көп болды өзіңізді көрмегелі жақсы ма жалпы жағдай қалай інім қос құлынды биемен шыққым ғой деп әпшеңнің салмағайсын көңіліне қаяу інім қалай қалай сөйлейді бұл баласы рухани сайран деген баяуылдың әй баяуылдың өлең салу бала туу қалай екен деп қойған сұрағыңыз жабай екен аяқ асты жеребемен айтысқаннан негізі бала туған оңай екен әй оңай екен кетпесін бұл айтыстың мәні қашып сөйлейік тақырыпты салып ашып әсел апа бетіңнен байқап тұрмын жадыраға кетті ғой жаның ашып бұл сарай жақсыларға толған еді бұл тойды көру көпке арман еді жеребеге жеребеден жадыра әпшем шықты құрығын мына жандос салған еді бала туған оңай оңай екен деп қояды көңілің сол сөзбенен толған еді жеребені басында айтып еді онда айтысқа келем деп нең бар еді ау айей деп тәушен апам ұшыпты талмай көктен жырым болсын биікке самғай кеткен тақырыпты мен де бір қозғайыншы осылай өлеңдетіп қалмай көптен отырар көрінгенге той бермейді өлеңі болғаны да балдай төккен алтын әріппен аты қалған тарихта алтын бір алтын домбыра алмай кеткен кеш келіп ерте кеткен асылдар ай тыңдағандар өлеңге қанбай кеткен ай ей отырмын бер ойлана әр ойлана өмірден өтпеп пе еді талай дана соның бірі тәушендей апамыз ғой жұлдыздай жарқыраған арайлана мақамына салғанда сан құбылтып атағына сүйсінген бар айнала кеш жанған жұлдыз жарық бола ма деп соңғы кезде жүрмін мен сан ойлана талант деген адамды жатқызбайды ағарып шаш шықса да самайға да қазақта қосыл ақын бар меніңше ол жағын айтпай кетем қалай ғана мезгілін қолдарынан кеш сермеген қазақта тәушен менен абай ғана қызылордадан бұл әпшем қалай келді келе сап сахнаға арай берді қайбірде қызылордаға барып едім қоянның етінен жақсылап палау берді
соменен әпшем міне жетіпті ғой, оған да талай уақыт өтіпті ғой. Қатты айтты деп ағайын айып етпе, түйінін мына жан дос бекітті ғой. Қоянның етінен палау жасай беріп, түріңізде қоян құсап кетіпті ғой, ай ей. Сыйлап тастадың тектен елге, алдыңнан қоян құсап атқып өтсем, інім ау өкініп қап өкпелеме, әй өкпелеме. Шәуілдірім ор мен үшін бағаң бөлек, асығып жеттім шалғып саған ерек. Ел басқарған ағалар мың жасасын, отырарға жасап жатқан адал еңбек. Табжылмай бұл айтысты көріп отқан ерландай екен білдім ағам ерек. Сан жұмысқа ұйытқы болып жүрген орының әркес маған ағам бөлек. Ерлан ағам естуімше шырпыры болып жүр, қайткенде ел көңілін табамын деп, қайткенде ел көңілін табамын деп, шәуілдірдің қайтсем шамын жағамын деп. Ағайын бұл кісіні жібермеңдер, сұраса басқа аудан аламын деп. Себебі біз осылай біз айтысқа келген кезде, бізге де өлең сүйер аға керек, әй аға керек. Ақынды жеңген жандай жаһандағы, қалай болт бұл қарсыластың тақалғаны. Жан досау естуімше сен ақынсың, жаста болса оңтүстіктің қаһарманы. Бір жан бұрын сараны іздеп барған, аралап сара тұрған шаһарларды. Ал сен олай ешкімді іздемейсің, сен іздеп келуге жұт бата алмады. Алдыңа келген асты асайсың тек, сүйретіп өлең деген отарбаңды. Шымкентте мен бармын деп жатасың, май мәйекті сүзіп жеп махалдағы. Күшті болсаң негіздеп айтыспайсың, ақынды дізіп алып шақ жаһандағы. Шіреніп кеп ауылыңда сөйлеп отсың, ақынды менсінбестен жаһандағы. Еліңе келген кезде айқайлайсың, ақырған арыстандай апандағы, әй апандағы. Желдіртіп желмаядай желген апам, өлеңінің өлмесіне сенген апам. Мал бағып, бала бағып, сиыр сауып, тауқымет талай-талай көрген апам. Елуді еңсергенде домбыр алып, айтыстың алаңына енген апам. Қарапайым халқымен, ақжаулықпен алшаң басып, өнерге келген апам. Ерте туып, айтысқа кеш шықса да, талай-талай мықтыны жеңген апам. Қутыңдап қарсылас боп кеп жайғасқан, сазайын талай шалдың берген апам, әй берген апам. Бұл айтыс бәрімізді таңғылуда, қайысқа сауырға қамшы салдыру, сауырға қайыс қамшы салдыруда. Елбасымыз биылдан қолға алды,
болашақ рухани жаңғыруда. Ертаяғам айтты жаңа, бұл айтысты арналат деп рухани жаңғыруға. Ал енді жан дос балаң шығып алып жағдайын жадыраның ән қылуда. Тақырыпты тереңнен толғасын деп қазылар тақырыпқа зар болуда. Келген кезде рухани жаңғыруға болмайды жеке басқа қаңғыруға. Әй қаңғыруға. Көжегімен бұл әпшем шапқан беді, әрбір сөзі отырарға мақтау деді. Тақырыпты бір атыла қозғады ғой, жүрейлерге өз басы ақтау деді. Тақырыпты жақсылап айтып өтсем финалға өткізем деп айтқан беді. Реттеп тұрып айтқанда сөзімденді, жауапқа бір тартайын өзіңденді. Жаңа мені тайғұлын деп қоясың, жауапсыз қалдырмайын сөзіңденді. Мен ағайын ұқсайын ба тайғұлынға, қалаймын тұлпар болып сезінгенді. Тайғұлын емес әпше айналайын, байталдарды қуатын кезім келді ауай. Мына жан дос тікенің кеп жаншымас, жадыр әпше шабытыңа қамшы бас. Жақсы көрген әпсе әпкемсің, мына бұл өмірде сен маған болған менен сақына да қарсылас. Әзілхандай әпкеміздің бірі бол, бірі бол да атың қалар ұлы бол. Жақсылардың бірі бол, жарыңыздың күні бол, я болмаса өлгеніңше тірі бол. Мына тойға шын көңілден келгендер, уақыттарын дәл осы күн бөлгендер. Ағайынға тілегім шын көңілден жүрегім, жүзге жетпей атапалар өлмеңдер. Жан дос балаң серілетіп әндетер, әрбір сөзін әсерлетіп мәндетер. Осым менен ағайын қайырайын айтысты, көп қайнаған қазыдан да дәмгедер. Бір адамдай шабыт болса шабамыз, ел көңілін өлеңдетіп табамыз. Отырар деген шетел ғой, шетелден де бекер ғой, боп кетеді ағайын айтақандай аман болса ағамыз. Жақсы шығар қазылардың сезгені, жарамайды бұл жан достың безгені. Көздеріңе ағайын бір көрініп қалармын, дұрыс болса қазылардың көздері. Сарай бір тұрғызғандай болып тұрмын жырдан ақ, кетпейінші манайтыстан сырғана. Кедейікші жадыра қоян құсап тезірек, қоштасатын шумағыңды жылданда. Мынау елдің жырысың сен, тектіден қалған асқақ үнісің сен. Бейқуар кезге келген айғырмын деген мен де,
ел үшін әлі тайсың, құлынсың сен, әй құлынсың сен. Ән салғанын қарасай, ән салғанын байқадым, ән салып мұна еліңе жүр тамсанғанын. Асқақтатып ән салған бұл жан достың, байқадым талай жанның тамсанғанын. Менің де отырмын ғой, менің де тұр кетті, менің де тұр ғой қайным, ән салғым кеп, ән салып әсем әнмен жар салғым кеп. Ойымды бір ой келіп мазалайды, артсамда қар өлеңмен қанша міндет. Еліне шәмшағаның келген кезде әуелетіп әсерлетіп ән салғың деп, әй ән салғың деп. Алшап кезінде әпкең Шымкентті, бұл әпкең жандос Шымкентті, кез түгел аралап түгел шарлады. Қалғыма кебет қайтайын, келін ғып ешкім алмады. Қалғыма кебет қайтайын, әйел ғып ешкім алмады. Ел басқарған ерландай ағамды қатты сағындым, әсел қандай анытқан анамды қатты сағындым. Ел басқарған ерландай ағамды қатты сағындым, әсел қандай залдотқан анамды қатты сағындым. Тәушен апам бар кезде кешіне қалмай барғанмын, лық толы залда апамның батасын әппақ алғанмын. Лық толы залда апамның батасын әппақ алғанмын. Бұрқыраған шәуілдір көшеңнің шаңын сағындым, ақберен ақын тәушендей шешемнің әнін сағындым. Құраған шәуілдір көшеңнің шаңын сағындым, айтыскер ақын тәушендей шешемнің әнін сағындым. Әншілер көп қой бұл күнде, әндері елге өтпейді. Қаншама әуен жазғанмен сазынау шәмші жетпейді. Қаншама әуен жазғанмен әніне шәмші жетпейді. Жүректі тербер шәмшаға, әніңді тәтті сағындым, шынымды айтсам көрермен бәріңді қатты сағындым. Жүректі тербер шәмшаға, әніңді тәтті сағындым, шынымды айтсам көрермен бәріңді қатты сағындым. Ой, бәрекелді. Сонымен айтысты бірінші бастаған оңтүстік Қазақстан облысы Сайрам ауданының ақыны Жандос Мырзабектің ұпайын көтерсеңіздер. 9-9-9-9, бірыңғай 9. Қызылорда облысының ақыны Жадыра Хазиева 4-9-1-10.